Ақтау қаласында орналасқан ең ірі ойын-сауық сауда орталықтарының бірінен өрт шығып, 600-ге жуық адам қауіпсіз аймаққа көшірілді. Шатырдан шыққан қара түтінді көрген тұрғындар бірден өрт сөндіру мамандарын шақыртқан. Хабарламалған олар шұғыл түрде оқиға орнына келіп, тілсіз жауды ауыздықтауға кіріскен. Мамандар оқиға орнында ауа сорғыш генератордың жануын анықтаған. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Қазір мамандар өрттің қалай болғанын зерттеуде. Адам көп шоғырланатын орта болғандықтан, үшінші шақырту бойынша техникаларды жібердік. Барғаннан кейін барысымен жедел түрде өртті сөндірдік. Ауа сору генераторының жануы болды. Адамдарды зардап шеккендер жоқ. Шамамен 600 адамдай қауіпсіз жерге көшірілді. Оның ішінде 35-і кішкентай бала болды.